Сәлем бердім баршаларыңызға. Сіздермен мен Айгерім. Сіздермен бүгін үйде магазиннен сатылып алмай-ақ, үй жағдайында пельменнің рецептімен бөлісетін боламын. Ол үшін каналыма тіркеліп, видеоны соңына дейін қараңыздар. Ал ендеше кеттік ең алдыменен бір жұмыртқамызға. Тұзымызды, суымызды салып, жақсылап араластырып алатын боламыз. Одан кейін он елгіштен өткізілген онымызды салып, үстінен бір ас қасық сұйық майымызды қосып, жақсылап араластырып жіберетін боламыз. Бұл жерде сұйық маймен қосамын, себебі қамырымыз жұмсақ болу үшін. Менің Instagram парақшама да тіркелуді ұмытпаңыздар. Instagram парақшамды да дамытуға үлестеріңізді қосып отырыңыздар. Қамырымызды иіліп, жарты сағатқа тұндырып қоямыз. Жарты сағаттан соң екі бөлікке бөліп алып, салмамызды дайындап, шетінен жайып алатын боламыз. Оның себу арқылы шетін басып, одан кейін ортасынан басып, Екшетін басу арқылы дөңгелек етіп жайып, кесіп алатын боламыз. Осылай майда бөліктерге бөліп, кесіп аламыз. Шетінен алып. Салмасын салып. Бұл жерде салмасына пиязбенен тартылған ет. Шетінен осылай екі түрінен көрсетіп түйдім мен. Бір түрі осылай дөңгелек етіп түйу. Екі жағын біріктіріп, айналдырып түйіміз. Екінші түрі осылай үш бұрышты етіп түйу. Бұл да жерлерді хит боп отқан пельмендердің сүрі, магазиндерде сатылатын. Осылай барлығын жақсылап түйіп алып, мен пельменді бірден сорпасына салып жіберіп пісірмеймін. Ең алдыменен мантваркіге 15 минутқа пісіріп алатын боламыз. Сонда пельмендеріміз әдемі болып шығады, жеке дара болып. Сіздер де солай жасасаңыздар болады. Сонда пельмендеріңіз осылай езілмей әдемі болып пісетін болады. Сорпамызды дайындап алатын боламыз. Сорпасына етімізді қуырып, қызартып, етімізді қуырғаннан кейін пиязымызды да салып, қызартып қуырамыз. Одан кейін Картошка мен сәбізімізді қосып, кішкене қуырып жеріп, үстінен томатымызды қосатын боламыз. Томатымызды қосып, кішкене қуырып, үстінен суымызды құйып аламыз. Етіміз піскенше жарты сағат көлемінде етімізді пісіріп алып, үстінен тамақ піскеннен кейін етіміз піскен соң салып 2 минут көлемінде, 2 минут 5 минут көлемінде қайнатып жіберетін боламыз. Пельмендерімізді салып, сондан кейін тұзымызды және де приправа бар дәмдеуіштерімізді салып, 2 минут көлемінде пісіріп аламыз. Пельмендеріміз пісіп шықты. Жеке дара өте әдемі болып шықты. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Менің каналыма тіркеліп, менімен бірге соңына дейін болғандарыңыз үшін рахмет. Сау болыңыздар.